Өңір жетекшісі Ерік Султанов Польша Республикасының Қазақстандағы төтенші және өкілетті елшісі Яцек Ключковскийді қабылдады. Отырыс барысында қос тарап экономикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайту жайын сөз етті. Бүгінде Польша Республикасы Қазақстанның маңызды экономикалық серіктесі саналады. Мысалы, өткен жылы олар біздің өңірге 19,1 миллион теңгенің инвестициясын құйған. Экономический товарооборот Северо-Казахстанской области. 2013 жылы біздің облыс пен аталмыш мемлекет арасындағы тауар айналымы 15,2 миллион ақш долларын құраса, биыл бұл көрсеткіш жоғарылауы мүмкін. Себебі үстіміздегі жылдың 6 айында Польша мен Солтүстік Қазақстан облысы арасындағы алыс-беріс 9,4 миллион долларды құрап отыр. Оның 5 миллион доллары экспортқа, қалған бөлігі импортқа тиесілі. Біздің өңір Польшадан негізінен техника саймандарын, электр жабдықтарын, алма мен алмұрт сынды жемістерді тасымалдайды. Ал біз оларды жылда зығыр, рапс, күнбағыс сынды майлы дақыл тұқымдары өсімдіктерге себілетін дәрілік заттармен қамтамасыз етеміз. Біздің ел бойынша поляк ұлтының көп бөлігі солтүстік өңірде тұрады. Қазір олардың саны 13 мыңға жуықтаған. Сол себепті шет мемлекеттің өкілдері экономикалық байланысты нақ біздің өңірмен дамытқылары келетіндерін жасырмады. Сіздің елдің көшбасшысы өте көреген адам. Оның сарабдал саясатының арқасында қазақтар өзге диаспора өкілдерімен бейбіт өмір сүріп жатыр. Байқаймын, ел ішіндегі тыныштықтың арқасында сіздерге инвесторлар да көп келеді. Мен елші ретінде экономикалық байланысты нығайту жөнінде келіссөздер жүргізу үшін солтүстік өңірге екінші рет келіп тұрмын. Осыған дейін Тайынша ауданында тұратын өз қандастарыммен кездестім. Онда поляктардың жасы тұратынына көз жетті. Отырыс барысында мейман залда отырғандарды Польшаның экономикалық ахуалымен де таныстырды. Аталмыш елдің қазынасына инвесторлардан орташа есеппен алғанда жыл сайын 10 миллион еуроның қаржысы аударылады. Олар қазір ішкі жалпы өнім бойынша Батыс Еуропа елдерінің көрсеткішіне жақындаған. Уделяется внимание предпринимательству так же, как у нас. Президентом нашей страны в Казахстане. Қазақстанда қолайлы инвестициялар жағдай қалыптасқан. Біз шеттен келген кез келген кәсіпкерге қолдау көрсетуге даярмыз. Алдағы уақытта Польша Республикасымен экономикалық, мәдени, рухани әріптестігіміз жалғаса береді деп сенемін. Отырыс соңында аймақ басшысы Еуропа тарапынан жарияланған санкциялар күшін жойса, Польша Республикасынан алдағы уақытта етті, сүтті бағыттағы симментал тұқымды ірі қара сатып алу жоспарланғанын жеткізді. Гүлмира Шоқтыбаева, Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.